Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз қамыры езілмейтін манты жасайтын боламыз. Бізге 500 грамм жоғары сұрыпты ұн қажет. Оған біз бір жұмыртқаны қосып, жақсылап араластырамыз. Содан соң бір шай қасық тұз араластырылған 200 мл бөлме температурасындағы суымызды 3 бөлікке бөле отыра қамырымызға қосамыз. Содан соң бір ас қасық сұйық май қосамыз. Қамырымызды жақсылап 5-10 минуттай илеп шығамыз. Бізде эластичный қамыр шығу керек. Дайын болған қамырымызды демалуға 1 сағатқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Демалған қамырымызды видеодағыдай етіп бөліп аламыз. Бөліктерге бөліп 15 грамм қамырдан шығарып аламыз. Осылайша қамырымыздың әрқайсысын 15 граммнан бөліп шықтық. Демалуға 10 минутқа бетін жауып қоямыз. Начинкасына тартылған ет, май және де блендер немесе үккіштен өткізілген капуста мен жуамызды қосып, татымына қарай тұз, бұрыш қосып араластырамыз. Енді қамырымызды жаюға кірісеміз. Әр қамырды осылайша жұқарақ етіп жайып шығамыз. Қамырымызды түйуге кірісеміз. Ол үшін начинкамызға қамырымыздың ортасына салып, саусақтарымыздың көмегімен видеодағыдай етіп түйіп шығамыз. Сіздерге түйудің екінші әдісінде көрсеттім. Осы видеодағыдай етіп түйсеңіздер де болады. Дайын болған мантыларымызды сұйық майға батырып, мантаваркамызға саламыз. Мантымызды 30-35 минутта пісіреміз. Осылайша біздің өте дәмді мантыларымыз дайын. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алда көптеген рецепттермен бөлісетін боламын.